Қайыркеш барша қазспорт арнасының көрермендері, барша футбол сүйер жанкүйерлер, қазспорт арнасының тікелей эфирінде Түркияның Белек қаласынан тікелей көрсетілім. Бұл 1xBet Winter Cup төрттік турнир. Ордабасы және тобыл командалары. Ойын әрі қарай жалғасады. Міне, Ордабасы командасының алғашқы негізгі құрамы Бекхан Шайзада, Режиналдо Лопес, Игорь Пластун, Сергей Малый, Златан Зехович, және Лопес, Режиналдо Ловро Цвек, Шахпоз Умаров, Еркебулан Тунгушбаев, Жасур Яхшыбаев, Самат Жармбетов. Тобыл командасы негізгі құрамы Султан Бусурманов, 12 нөмірде 3-ші Роман Асранқұлов, 97 Руслан Валиулин, 11 нөмірде Ислам Чеснаков, 15 Еркін Тапалов, 19 нөмірде Давид НН, 23 Ахмет Эльмесауди, 21 нөмірде Радослав Цонев, 15 Альберт Габараев, Игор Иванович Читпіс, ал Альюн Папа Диай 13-ші нөмірлі жейдеде өнер көрсетеді. Сомен матч басталды, төрешінің ысқырығы естілді. Көк түсті жейдеде Ордабасы командасы ойнаса, тобыл командасы ақ түсті жейдеде ойнайды. Ну и, кстати, в прошлом сезоне и в чемпионате Султан поиграл. Хороша атака сейчас табола. Попытка удара. Ух ты, это было опасно, но мяч летит мимо. Ворот Давид Энен наносил этот удар. Один из новичков табола в целом. Да, обе команды, ну так, значительно обновились, хоть, в принципе, для, наверное, сезона это нормальная ситуация. Якушин главным тренером, ряд футболистов-воспитанников павлодарского футбола примкнули к команде. Так что будет тоже интересно посмотреть за командой, за тем, как они будут строить свою игру во втором, во второй лиге. Асранқұлов пока-пока за пределами поля. Бусурманов на ваших экранах, выстроил он стенку. Султан ждет удара от Шахбоза Умарова. Ну, судя по разбегу, Умаров будет бить. Да, так и есть удар. Уху. Так, немножко пришлось понервничать. Я думаю, что болельщикам Табола в том числе. Эдедем пошел в штрафную на подачу углового. Подача, до удара дело не доходит. Мяч головой Ловра Цвек выносит и контратаку. Несется Ордабасы вдвоем. Умаров рядом с ним, Яхшыбоев. Умаров отдает Яхшыбоев. Ой-ой-ой-ой-ой, какой момент сейчас был. И как Шахбоз отдал Яхшыбоеву. Орта ағырай. Бұл жерді Эдеде Месие, Недедем, недеген қателік мұнау Жасур, ортағарай Паша и Шахбоз, Шахбоз, Шахбоз! Тым кеш, және әрғарай Ордабасының шабу жалғасады. Шахбоз Умаров тамаша мүмкіндікті мүлчер валды, Ордабас әрғарай алғарай ұмтылып көреді, және бұл пасқа тағы да ешкі бүлгермеді Ловро Цвектің. Я ғазы Рахмет Эльмесауди жақсы алып қалды допты. Және бұл жерде тобыл командасы қапталар қылша бұлдамақ. Игор Иванович, Иванович өтті. Және пашоқ бірақта. Жумашева и контратака Табола. Хорош перевод на фланг. Там Иванович пробил. Иванович пробил. Радослав Цонев пытался отдать голевую передачу. Она показывает Игоря Пластуна. Нового защитника шымкентской команды. Перебрался он из Лудогорца. Жоқ, бұл ғазыр Пластунға қалдырды. Жерлете пас, және тебуге мүмкіндік бар. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Сәл олмағанды Садовский. Тіпті жеңісті гол соқ көте жаздады. Жеңісті гол деп айтуға толықтай негіз бар, өйткені бір ғана гол. Егер болған жағдайда ойын тағдырын шешетін сияқты. Бір ғана гол. Ну, кстати, что касается Таира, да, мы только что вспоминали о футболистах, которые поиграли в чемпионате Беларуси. Таир один из них в 2023 году. А провел он сезон за Энергетик БГУ. Хороший момент! Ай-яй-яй! Мяч так предательски облизнул дальний угол, да, и отправился мимо. Ругани Бурибаев замыкал передачу. Давайте смотреть. Хорошая передача Жумашева. Бурибаев в касание бил. Как будто даже Шайзада немножко задел этот мяч, но судья показал дар от ворот.
Сонмен Федин, соққы, және гол. Және гол, доп қақпа бағанына тиіп барып енді. Сонмен енді қазір келесі болып. Тобыл командасын ойыншысы Бекхан Шайзадаға қарсы. Тобыл Ахмет, Ахмет Эль-Месауди. Есеп бірде бір. Тайыр Нұрсейітов, Тайыр Нұрсейітов, гол. Жастар өте тамаша. Орындауда қазір. Пенальтиді. Қазір тағы да енді Тобылдың кезегі. Ойынға қатысып, бірақ алмастырылған футболшылар тебе алмайды енді бұл жерде. Тобыл сапында қазір еркін Тапалов келді. Ұлттық құрамада бір ойнаған жігіттер, бір-бір білетін жігіттер. Сонымен еркін Тапалов! Қателік! Ордабасы командасы Brixbet Winter Cup турнирінің чемпиондары. Пенальти сериясында Тобыл командасына басым түсті. Еркін Тапалов, сәтсізде орындады пенальтиді. Доп қақпа мақтайшасына тигізді. Енді әрине бұл турнирдің соңында бір команда жеңетіндігі түсінікті анық еді. Және жеңімпаз команда Ордабасы, ел чемпиондары. Маусым алдындағы төрттік финалда да қысқы турнирде чемпион атанып отыр. Ордабасы командасын шын жүректен құттықтаймыз. Өте жақсы пенальти сериясы болды. Ойында голсыз өтсе де, бірақ командалар бір-біріне оңай берілмеді. Бұл матч осымен аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет, қадірменді көрермен. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Бүгін чемпиондар лигасының көрсетілімі әрі қарай жалғасады. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Жеңіс күндерде жүздескенше.